Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы көптеген мәселенің түйінін тарқататын шара. Ол шағын және орта бизнесті дамытуға да қолайлы болды. Әсіресе ауылдық аймақтарға шапағатын көптеп тигізуде. Жұмыссыздар кәсіп тауып, кәсіпкерлер шаруашылығын кеңейтті. Әсіресе төмен пайыздық үстемемен берілген несие іс бастағандарға үлкен жол ашып отыр. Теріскейдегі тілшіміз Сағындық Сабитұлы осыған көз жеткізіп қайтты. Владимир Левин кәсіпкерліктің сырын ерте ұққандардың бірі. 15 жыл бойына нарық сұранысымен жұмыс істеп кәсіпкер атанды. Шаруашылығын кеңейтуге жұмыспен қамту бағдарламасы үлкен ықпал етті, дейді ол. Жол картасы бағдарламасы бойынша 3 миллион несие алып, 6 станок сатып алдық. Тиімді пайыздық үстеме. Осының арқасында өнімділік те артты. Виктор Апокин жұмыспен қамту бағдарламасының шарапатын көрген жан. Жиһаз цехынан жұмыс тауып, отбасын асырауға мүмкіндік алды. Бастысы бұрынғыдай қалаға барып жұмыс істеудің керегі жоқ. Өзіміздің Бескөлде де еңбек етуге болады. Жалақысы тұрақты. Бағдарлама қарастырған басты шарт төменгі үстемемен несие беру. Бұл ынталыларға таптырмайтын мүмкіндік. Әсіресе экономиканың өзегі саналатын орта және шағын бизнес үшін. Бүгінгі таңда біздің облысымызда 28% халықтың шағын және орта бизнесте қамтылған. 2000-ші жылатын болсақ, бұның саны 18% ғана құраған. 2 жылдың ішінде 10% өсу, бұл дегеніміз қазіргі таңда мемлекет тарапынан беріп отқан тетіктердің әсері және пайдасы. Кәсіпорында 95 адам жұмыс істейді. Үйге қажетті жиһаздардың барлығы шығарылады. Өнім Қазақстанның солтүстік өңірлері мен Астана қаласында саудаланады. Бұл ас үй столын жинау процесіндегі соңғы нүкте, яғни дайын өнімдер осы жерде әкелініп құрастырылады. Нәтижесінде мынандай әдемі жиһазға айналып шыға келеді. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Дмитрий Рура, Қазақстан ұлттық арнасы.